Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін түрік халқының пиде деп аталатын өте бір дәмді тағамының жасалу жолымен бөліскім келіп тұр. Бұл басқа қамырдан жасалатын пицца секілді ыстық тағамдарға қарағанда қамыры жұқа әрі дәмі өзгешелеу, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көруге кеңес беремін, және видеоны соңына дейін қараңыздар. Міндетті түрде жылы суға ашытқы қосамыз және жақсылап араластырамыз. Әрі қарай араластыра отырып тұз және сұйқымайды құятын боламыз және тағы да барлығын жақсылап араластырамыз. Ашытқымызды көтерілгенше қойып қажет емес, бірден ұн қосатын боламыз. Оның бәрін бірден қосып жібермейміз, аз-аздан жұмсақ қамыр пайда болғанша қосатын боламыз. Мінекей менде уже жұмсақ осындай қамыр пайда болды. Енді қамырымның бетін жауып, шамамен 1-1,5 сағатқа көтерілгенше жылы жерге қоятын боламын. Осы уақыт аралығында мен пидемнің салмасын дайындаймын. Пиденің салмасына бізге фарш және қызанақтар, сарымсақ, пияз, аскөк және тәтті бұрыш қажет болады. Осы заттардың барлығын блендерден немесе ет тартқыштан өткізіп алатын боламын. Егер сізде блендер не ет тартқыш болмаса, бұл көкөністердің барлығын сақтап турап алуыңызға болады. Мінекей мен жаңағы қызанақ, тәтті бұрыш, сарымсақ, пияз осылардың барлығын блендердан өткіздім. Әрі қарай сақтап туралған аскөк саламын және фаршымды қосамын. Менің фаршым өзі тұздалған болғандықтан мен тұз қоспадым. Егер сіздің етіңізде тұз жетіспесе, онда міндетті түрде дәміне қарай тұз қосу керексіз. Міне барлығын араластырдым. Осымен біздің пидеміздің салмасы дайын. Осы уақыт аралығында менің пидемнің де қамыры көтеріліпті. Азғантай ұн себе отырып, пидемнің қамырын 3 не 4 бөлікке бөліп аламын. Бізде осы қамырдан 3 не 4 дана пиде шығатын болады. Енді аз-аздан ұн себе отырып, пидемді дөңгелек қып емес, сопақшалау, яғни қайықша тәрізді етіп жазып алатын боламын. Егер сіз дөңгелек етіп жазатын болсаңыз, онда кәдімгі пиццаның пішіні секілді болып кетеді. Пиде болғандықтан негізі осындай сопақшалау етіп жазған дұрыс болады. Әрі қарай пергамент қағазына қамырымды қойып, үстінен салмасын салып, жақсылап жазып шығатын боламын. Салмасын тым қатты қалың қып жіберуге де болмайды, себебі біздің пидеміздің салмасы да дұрыс піспей қалуы мүмкін, егер қалың болса. Әрі қарай пидемнің жан-жағына әдемілеп осындай бортиктер жасап шығатын боламын. Видеода көріп тұрғандарыңыздай пиденің жан-жағына артық ашық орындар қалдырдым. Азғантай соны қолыммен бұрай отырып өріп шықтым, әдемілеп. Енді 180 градуста қызып тұрған пеште қызарғанша шамамен 30-35 минут пісіріп алатын боламыз. Піскен бетте пидеміз ыстық күйінде қаттылау болуы мүмкін, суыған соң жұп-жұмсақ болады, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Ұнаса лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.